шабыт дейтін, жел үрлейтін, мұхиттағы кемедей менің кейпім. Алдыңа ақындарың келді бүгін, елдің жайын жырлаудан ерінбейтін. Арқаланып сөйлесе алқа топта, арқада артқан жүгі жеңілмейтін. Аман ба алматылық ағайындар, бірлігі балталаса бөлінбейтін. Балам деп қошаметпен қолдау берсең, не жыным бар жорғадай төгілмейтін. Алдағы жеңіс күні құтты болып, тойғыласын шашуын теріп жейтін. Біздің қазақ батырға байғалықпыз, жау шапса есі кетіп елірмейтін. Сіздерде ерім дейтін ел болмаса, ер қайдан туар еді елім дейтін. Кешегі 41-дің кезінде де тәртіпке қатал болдық темір дейтім. Отан үшін опат боп отқа түсіп, жауынан жарты қадам шегінбейтін. Фашистік Германияны талқан қылып, Берлинді де алдық қой берілмейтін. Армысың қайсар қазақ немістерден, футболдан басқа жерде жеңілмейтін. Алдыңа келгенімде бір қонақ боп, тұрғам жоқ өнерімді бұлдамақ боп. Айтыс болса ойлайды мына халық, Айнұр мен Ринаттар жүлде алады деп. Ал бірақ бұл айтысқа жүрсін ағам, жастарды көптеп қосты тыңнан әпкеп. Үлкендер мен үзеңгі қағыстырып, шабыты шалғырақтай шыңдалады деп. Сондықтан да бүгінгі балаларды ойламаңдар жүлдеден құрғалады деп. Елбасы да айтпап еді өз сөзінде, ертеңіміз жастармен нұрланады деп. Сондықтан да ағайын қолдау берсең, шындықты да айтарымыз шын болады боп. Енгенже ертөстіктің арқасында, Ерназардың көз жасы құрғамап бет. Жол үлкен Төле би мен Қазыбекте Әйтекенің ақылын тыңдамап бет. Аралап айтыс дейтін орман үшін, жолықты Жарқынбектей жол барысым. Ассалаумағалейкум жарқын ағам, жонынан су төгілмес жорға мүсін. Айтысқа сіз келгенде үлкендіктен, ысырылат Балғынбек молда кісің. Жас балаға кәріжілік ұстатқандай, ақынның кез қылғана енгәрісін. Бірақта қамығатын дәнеңем жоқ, тұрғанда бойда қуат, қолда күшім. Тәуекелдің тұлпарын ерттеп мініп, нардың белін сындырар өр намысым. Түріңнің әзіл қылсам азды кемін, Жарқынбек көңіліңнің жаз кілемін. Ағаммен қалжыңдасып қағысайын, жанының жадыратып жазғы лебін. Шипалы сарағаштай жерден келдің, жырыңның ерттеп мініп наз күреңін. Шипалы курортыңның қасиетін айтыста талай мәрте сөз қып едің. Асқазан мен бауырдың жараларын, адамның бүкіл дертін жазды дедің. Сол курортқа путевка әперем деп айтыста талай қызды мәз қып едің. Өзіңізде демалып қайтпайсыз ба, халықтың жарылқамай баз біреуін. Әйтпесе дәл мұнандай пошымыңмен шошытып жібердің ғой Казгу елін. Сөздері бұл інімнің сересеміз, әзілдеп жарасады не десеңіз. Інілерім осылай еркелесе, көтерейік не үшін егесеміз. Несі бар әфәдемі жігітпін ғой, азырақ шаш түскен демесеңіз. Мейірбек бұл сөзіміңді естісегер, Сарағашта отырған жеңешеңіз. Шашыңды кеп бір талдап жұлар еді, екеуміз содан кейін теңесеміз. Бейкүнә періштедей аппағым-ай, ойланып сол болды ма тапқаның-ай. Менімен қаяғын айтса да, бойымнан бір кемшілік тапқаныдай. Мейірбек сен мынаны ұмытпағын, әрқашан айтам мұны мақтанып-ай.
Шашсыз ақын болсаң да мәртебе ғой, бассыз әкім болудан сақта Құдай. Армысың ару алматым, халқының адал ары ақ, өзіңде туып сан дүлдүл, бұтағын жайды тамырап. Жырымды тыңда ағайын, ұлыңның сөзін қабылап. Бірлікті биік ұран ғып, сен дөтті талай саңылақ. Даналар өткен бұл жерде, даланың білген заңынақ. Бабалар өткен бұл жерде, балалар өскен тәлімап. Батырда өткен бұл жерде, қорғаған ерін қаруап. Ақында өткен бұл жерде, осы елге біткен бәрі бақ. Әлемге мәшһүр атағы, ер туған талай баталы. Жақсы мен жайсаң отаны, армысың қара шаңыра. Қабылан жүрек қазақта, қаншама мықты нарлар бар. Осында отыр қаншама ардагерлер, арландар. Отан үшін от кешіп, алғысын елдің алғандар. Соғыстың өтіп өртінен, таймастан берген сертінен. Оққа төсеп кеудесін, атойлап ұран салғандар. Адал болып антына, сөз келтірмей халқына. Аққар көгміз жастанып, тауқымет көрген тарландар. Күш қайратын шақырып, арыстандай ақырып. Ажалдан да қаймықпай, ордасын жаудың жарғандар. Сондай күнді көрмеген біздерде қандай арман бар. Туын жыққан немістің сыйлап бізге жеңіс күн. Құтты болсын тойларың, Берлинге жаяу барғандар. Отырсам, інім мені қолдайды деп, бұл інім жас жағымды толғайды кеп. Үлкеніміз серікпен аман жолға, сенуші едік қанатын қомдайды деп. Олар да сахнаға шықпай кетті, халықта сұрап еді ол жайлы көп. Одан соң жас бойынша біздің кезек, Мейірбек айттың жаңа мен жайлы дөп. Одан да айтпайсың ба айтыстағы, ағаларға қойыңдар ондайды деп. 40-қа жетпей ақын беткен сахнадан кетіп жатса десейші сол қайғы деп. Ақындардың кәрісі дедің мені, кәрі боп отырғам жоқ шалдай жүдеп. Ол рас сенен біраз үлкендеумін, жүрмегейсің көңілім толмайды деп. Сонда да өзіңменен айтыспақпын, өнердің шекарасы болмайды деп. Сарағаш таздың емін таппағандай деп інім әзбасымды таптағандай. Ал өзінің ілмеген түрі мынау, ішіне ішкен асы жақпағандай. Өзіңді нар тұлғалы деп естушем, мақтаса бар екенсің мақтағандай. Күнге тосса өкпесі көрінетін, ай бойы азық таппай жатқанаңдай. Ренгеннен өткізген сурет құсап, терімен іскелетті қаптағандай. Шиелі сені әбден баптапты ғой, аралдың ақбалығын қақтағандай. Батырлар жайлы кино түсір болса, жайың бар бастрөлді апқалардай. Мысалы Қабанбайдың фильмінде тұрғын бар найзасына сап болардай.
асыны жақын түгіл жат қолдайды, Қазыбекті арық би деп атаған, інің қалай тарихты ақтармайды. Арық деп мың теңеуді айтқаныңмен, мейірбек ел алдында мат болмайды. Найзасына сап болар жігітсің деп, ағамыз неменесін аттандайды. Өз сөзіңнен өзің кеп ұсталдың ғой, сахнада тудырып жоқтан қайғы. Осыдан ақ көрініп тұрған жоқ па, осал ағаш найзаға сап болмайды. Ақынем бес қаруын жарақтанар, тасқашеге қағуға талаптанар. Кастингке өзіңде бармайсың ба? Сол кино жайлы жатса тарап хабар. Қайталанбас түріңді көрген кезде режиссерлар таңғалып қарап қалар. Қазақтың найзасындай болмаса да қалмақтың шоқпарына жарап қалар. Құдайым жаратса да аңғал қылып, Жарқынбек айтыстағы арлан жігіт. Жеңешеңіз шашыңды жұлады деп, ініңді алдың ғой сен шамдандырып. Сонда қалай шашыңды төбеңдегі үйдегі жеңгембеді алған жылып. Мен өз басым жеңгемді көрген жоқпын, сөзімді айтатындай жандандырып. Меніңше жеңгем өте сұлу шығар, қарағанды тастайтын таңғалдырып. Қашанда сұлу қыздар белгілі ғой, төлегенін іздейді арман қуып. Ақыры таппаған соң сен секілді бір тазға жолығады, таңдап жүріп. Айтыста айтқан сөзің ойламастан, жұтқан тамақ секілді шайнамастан. Елдің жайын қозғайық келекеуіміз, қалжыңдасып қағысу қайда қашқан. Қырандай қияшында қалықтайық, тордағы тотығыстай сайрамастан. Ағайын деп отырса алыс қашап, жарасар намыстуын нағыстасақ. Жөн болар жеңіс күні ерлеріңнің рухына дұғамызды бағыштасақ. Қазаққа жеңіс деген қастерлі ұғым, Рахымжандай батырмен нағыштасад. Бірінші боп тутікті Рейхстаққа, нарылыңның кеудесін намыс қашап. Солар салған даңғыл жол деп білемін, егеменді ел болып қарыштасақ. Көк байрақты апарды мақтанышпен, Талғат Тоқтар ат ізін ғарыш қасап. Бекзаттар Сиднейде желбіретті, тілеуін тілеген соң жарыс қасап. Бірақ бұл күн сол туды тулақ етіп, мәңгүрттер шайтан түртіп шалыспаса, ғындармен алыспасақ. Көгімізге көтерген көк байрақты көгілдірлер қолына табыстасақ. Төле Қазбек Әйтеке дана батыл, қалдырған өсиеті санада тұр. Кешегі абыз кеуде аталарай ат сүрініп болғанша табар ақыл. Көрінде күңіреніп жатыр мекен, ұрпағыма келді деп заман ақыр. Бүгінгі намыссыздар қаптап кетті, қазағына құны жоқ қара бақыр. Әйтекелер азайған бұл заманда, қыз-текелер көбейіп бара жатыр. Ағамсың шашын айтса ұялмаған, Шаштаразға барсам деп қиялдаған. Туылдың сарағаштай топырақта, жан емессің ауылын сүйе алмаған. Бұл күні колледжде би болыпсыз, жәрдем тілеп қол жайып жиялладан. Директорге кеңесші екенсіз ғой, жасады деп ренжіме пиар маған. Бірақ сол колледжіңде байқап тұрсам, қылмыстар көбейіпті, зиян жаман. Күн сайын атыс шабыс кісі өлімі, жыл сайын қылмыстар көп жияңдаған. Жарты жылда 4 бала оққа шықты.
айылдарын азғындар жия алмаған. Кешегі Төле бидің заманында мысығы да әдеппен мияулаған. Ауыл емес Алашты ойлап өткен, балапандар болса деп ұямдаман. Дәл сіздей биді алғаш көріп тұрмын, билігі аспай тұғын. Ұяуладан баралаштың айылын, жимақ түгіл сарағаштың тентегін тыя алмаған. Мейірбек інімедің мақтап келген, бұл қалай шыға салып шап-шап берген. Дейсің ғой сарағашта атыс шабыс, оның рас бұл сөзді жақтап келгем. Сарағашта балалар оққа ұшып, бұл күнде тәрбиеміз ақсап келген. Оқ атуды бастаған мен емеспін, қарасай өткеніңе жақсат берген. Кешегі Алтынбек пен Заманбекті оқпенен қара жерге жастап берген. Кешегі Жаңаөзенде атылған кім, атқан кім тұрып алып асқақ төрден. Ұмытпа арқан керген оқиғасын, аяусыз намысымды таптап келген. Елімізде екі күннің бірінде атыс, бұл не қылған жендеттер қаптап келген. Соларды көріп өскен жас балалар қарумен оқ атуды мақсат көрген. Ал сен болсаң сарағашты кінәлайсың, жайым жоқ ет әдептен аттап келген. Бір-біріңді осылай атыңдар деп, біреулер 10 жыл алдым бастап берген. Бұл інім қоғам жайын шын біліп тұр, соны айтса жанарында мұң бүгіп тұр. Одан басқа тағы да көп мәселе халықтың құлшынысын сындырып тұр. Әйтпесе жеріміздің асты үстіне Құдайым мол байлықты тұндырып тұр. Сол байлық несібеме бұйырмастан санамды сансыратып мың күдік тұр. Бір ғана мұнайыңнан түскен қаржы қайда кетіп жатқанын кім біліп тұр. Ол аздай аспаныңда біреудікі, онда да талай-талай сыр бұғып тұр. Байқоңырың о бастан белгіледі, оны айтсаң біреулер дүрлігіп тұр. Эйр Астана ысқат боп жігерімді құм қылып тұр. Олардың самолеты ұшу емес, қалай құлау керегін үлгі қып тұр. Ауылға да бөлінген мол қаржыны жоғарыдан жымқырып тындырып тұр. Жаңадан салынатын ғимаратқа тендер емес теңге ойнап бүлдіріп тұр. Ауыз су, жол мен газдың мәселесін әлі күнге бітпейтін жыр қылып тұр. Біз сонда қайшындықты айтып жүрміз, жалғандығың балалап мыңғырып тұр. Темір торға қамалған тоты құстай, шындығың шың басында шыңғырып тұр. Мейірбек кездескен соң тойда бүгін, көтерші ел мерейін сайрап інім. Найзаға сап болардай десем жаңа, мықтысың дегенімді ойла күнім. Осал адам найзаға сап болмайды деп әңгімесін айтпағын қайдағының. Алдымен сөзді дұрыс ұғып алсай, бас десе құлақ деген қайранының. Өзіңдей көтерем деп ұл беделін, артықтау кетсеңденім үндемедім. Бір айтқан басымызды тағы айттың, інімнің сүрінерін білген едім. Шашым жоғын өзімде білемін ғой, мұның қалай қайта-қайта тілдегенің. Мейірбек мен де сендей жас кезімде шашы жоқ бір ағама күлген едім.
Ұмытпа, ерте кешпе өгіз күні, басына бұзаудың да бір келерін Мен шықсам сахнаға наратандай, жыбырлап сенде кепсің тарақандай. Қоқиланып отыруың жаман емес, су ішіп жемге тойған балапандай. Ақынға бүгін құшақ жайған анық, сондықтан сөйле сөзді сайлап алып. Жер жәннаты аталған Алматымның шыға алмас шыңдарынан айғам алып. Сол ортада екеуміз кездескенде жүрмейік ұсақталып майдаланып. Алғане балағыран халықтай ғой, детский үлготіңді пайдаланып Десең де мейірбекті балапандай, дегенің жараспады тарақандай. Жарқынбектен не түрлі сөз шығады, жанында келіп қалған кәратандай. Қамсыз тұрған жылқыны қасқыр жейді, мейірбек асауаттай бас білмейді. Детский үлготыңды пайдалан деп, Жарқынбек ағам маған жассың дейді. Қазыбектей дау шешкен 15-інде қазақтың қанындағы дәстүр дейді. Балалықпен бесікте қоштасқанмын, дымы кетпей жатқанда бастың мейлі. Сондықтан да қазақтың мен секілді балалары, білесің 15-інде баспын дейді. Сен құсап кері кеткен ағалары 40-та қылшылдаған жаспын дейді. Қазағым байтақ жатқан байдалаңда, табаның мұнша неге тайған ауда. Ешкімді алдымызға шығармаймыз, елім бай, жерім бай деп сайрағанда. Күнертең байлығымыз таусылғанда, аяр досың қалмайды айналаңда. Ағайын осы бастан қамданайық, бұл оңай шаруа емес ойлағанға. Қойыңды қасқыр шауып бітірген соң қораңды бекіткеннен пайда бар ма? Хан мен халық арасын көпір қылған бабаларым жоғары бәсің маған. Патшаны пайғамбарға теңестіріп, байманапқа жағынып басырмаған. Жұрт ішінен жұмыртқа лақтырардай, абыройы айрандай шашылмаған. Кешегі Жаңөзендей жағдайларды 7 ай бойы ханынан жасырмаған. Балалардың жырып жеп несі бесін, аналар бүгінгідей ашынбаған. Қол сұғып қазынасына халқының, қолда тұрған билікпен тасынбаған. Үш биден шенеуніктер үлгі алса екен, өзінің қазанынан асырлаған. Көзілдірік кисе де елдің мұңын көруге көздер әлі ашылмаған. Елдің мұңын жырласам асандай бір, екпінімді қарсылас басарғай бір. Кешегі 3 би құсап біздің билік, шарапатын халқына шашалмай жүр. Төлеғазбек Әйтеке секілденіп, ұлтына өз үлесін қосалмай жүр. Қаншамасы шендінің шетел асты, қаншамасы еліңде қашалмай жүр. Маужырап парламенттің партасында, ұйқысын депутаттар ашалмай жүр. 63-ке көбейтіп зейнет жасын жан салуда жаңалық ашардай бір. Баланың да азайтып жөргек бұлын, аналардың жағдайы жасалмай жүр. Өлгенше жұмысқа салып қойсақ, аналарың ұзақ жас жасар ғайбір.
63 былай тұрсын, мұғалімдер 58 жасты да тоса алмай жүр. Баланы баға алмасаң тумаңдар деп министр мәселеңді шеше алмай жүр. Кешегі Төлеғазбек Әйтекенің орынын бүгінгілер баса алмай жүр. Бидің сөзін айтатын билігіміз үйдің сөзін айтудан аса алмай жүр. Кезінде атқа мініп жылқы баққан, қазаққа сөз болып па мылтық атқан. Ұлы Отан соғысында бабалардың ерлігін ету керек ұлты мақтан. Бақтораз Төлеген мен Бауыржандар фашистің шыбын жанын шырқыратқан. Хиуаз Әлияменен Мәншүктер ет дұшпанның сай-сүйегін сырқыратқан. Рахымжан жеңіс туын желбіретіп, қуандық көздің жасын сүртіп аққан. Азаттыққа апарар азапты жол, қазақты мың тұрғызып мың құлатқан. Маңдайыңа жазылған тәуелсіздік, маңдай тердің өтеуі шылқып аққан. Ібіліс кеп ірітсе ішімізді, не пайда сымбатыңнан сыртын атқан. Жасағаннан қол жайып тілейтінім, жасанды сақтай көрсін жылтырақтан. Ошақтағы отымыз сөнбес екен, түтініңді түп-түзу бұрқыратқан. Қазандағы сүттей боп ұйып тұрған қазақты айырмасын ынтымақтан. Айтысқа кеп кеңіткен арқабасын, ақындар ел сенімін арқаласын. Тоқта деген біздерге бұйрық келсе, көріңіз Мейірбектің жанталасын. Ағайын сіздерге айтар тілегім сол, бойыңа қар өлеңнен қан тарасын. Сіздер барда құлагер құлап өлмес, батыраш қанша мәрте балталасын. Бұл жақтың барахолка базарынан іздеген қажетіңді дәл табасың. Сол базарды жапсақ деп жатыр дейді, қиратып дүңгіршекпен дәмханасын. Ағайын сөз соңында тілегім сол, аман бол Алатауым Алталашым. Жер сілкініп мазаңды ала бермей, уайың туып оңынан шалқаласын. Барахолка базарың тарқаса да бақтыңның базары тарқамасын. Еледі қосылатын тойда басы, Мейірбектің терең ау ой бағасы. Сен соның бәрін айтып жатқан менен қазақтың жазылып ет қай жарасы. Бір жақсысы біздерде бәрі жақсы, бір жаманын айтуға ойланасың. Мысалы көп шырайлы жерлеріңнің бұйырған өз ұлтыңа айдаласы. Бір жақсысы тілің бар мемлекеттік, бір жаманы жатқан жоқ пайдағасып. Бір жақсысы қариясын қадірлеген, қазыналық қартыңның сайбағасы. Бір жаманы қариялар үйінде жүр, қазақтың қартыменен ойланасы. Бір жақсысы шетелде оқып жүрміз, бір жаманы оқиды бай баласы. Бір жақсысы бидай мен мұнайың көп, бір жаманы қымбат ұн май бағасы. Бір жақсысы көмірдің үстіндесің, бір жаманы қижағат қайманасы. Бір жақсысы байлығы ең көп елсің, бір жаманы тасуда айналасы. Сол байлықтың қызығын көріп жатыр қаймана қазағыңның қай баласы. Қазақта ерлер өткен мықты-мықты, сертінде селт етпестен нық тұрыпты. Тәуке хан Абылайдың дәуірінде қазақта орасан зор күш бірікті. Тізе қосқан шағында үш білікті, қазақтың туын кімге жықтырыпты. Бүтін билік иесі Төле бабам тәкаппар тексіздерді ықтырыпты.
10 жасында дау шешкен ер Қазыбек қалмақтың қонтайшысын бұқтырыпты. Айбарлы арлан жүрек Әйтеке би әр сөзін нар түйеге жүк қылыпты. 3 пайғамбар секілді 3 алыпты, қазаққа Алла берген құт қылып бір. Сол үшеудің екеуі Өзбекстан жерінде қалып қойды түпкілікті. Төле бидің Ташкенде жатқандығы көршілердің көңілін күпті қып тұр. Әйтекеге мекен боп Наваида, Нұрата баурайында 3 құдық тұр. Ұланғайыр өлкені иемденген кешегі бабам үні нық шығып тұр. Нар тұлға нар кескендей даналардың өлімінің өзінде мықтылық тұр. Даласының қай жерден басталғанын моласының өзімен ұқтырып тұр. Мейірбек, өз жұртыңа жарық таң бол. Өмірде ештеңе жоқ халықтан зор. Алаштың абыройын асырардай, Төле би бабаңыздай данышпан бол. Қазыбектей халықтың қамқоры бол, Әйтекедей азулы арыстан бол. Кіршіксіз қардай таза арың болсын, ел мұңын талмай айтар жағың болсын. Өмірдің сынағынан сүрінбей өт, сынбайтын тастай берік сағың болсын. Жеңісіңді жан анаң бірге тойлап, қызығыңды әкешің нарың көрсін. Текті елдің қызын ал күйеу болып, қадіріңді ұғатын жарың болсын. Немере шөбереңнің жалғасын көр, ұлың алтын қыздарың лағыл болсын. Анау аппақ маңдайды жауып тұрар, беселі басыңызда бағың болсын. Жеңіс күнгі айтылған жақсы тілек, ағайын Алла қолдап қабыл болсын.